Бүгін Қазақстанға мемлекеттік сапармен Қытай Халық Республикасының төрағасы келді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Си Цзиньпинді елорда әуежайында өзі қарсы алды. Мәртебелі мейманды құрмет қарауылы сап түзеп салтанатпен қарсы алды. Қазақстан мен Қытай халықтарының шынайы достығының белгісі ретінде балалар екелдің жалауын желбіретіп қошемет көрсетті. Сондай-ақ балалар төраға Си Цзиньпин бастаған Қытай делегациясы алдында Қытай тілінде ән шырқады. Сапар аясында жоғары деңгейде екі жақты келіссөздер жүргізіледі және бірқатар маңызды құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр.